өлімнен ұят күшті. Еңбекқор жапондықтар осы тәмсілді ұстанымына айналдырған, деп жазады Bloomberg. Бүгінде тасы өрге домалаған жапондық компаниялардың менеджерлері өз ортасында абыройлы болуға ұмтылып, түрлі келеңсіз жағдайға ұрынып қалудан қатты сақтанады екен. Жапониядағы іргелі әрі дәулетті компаниялардың арасында сауалнама жүргізген Гарвардтық бизнес мектебі мен Торонто университетінің академиктері өз зерттеуінде осындай тоқтамға келіп отыр. Бұл рейтинг 2014 жылы енгізілген. Осы тізімге сай компанияның дербес капиталының түсімдері, операциялық табыстар мен компанияның нарықтағы бағасы да ескеріледі. Бұл индекстің кеңінен таралғаны соншалық тізімнен көрініп, мақтаулы болуға ұмтылғандар көбейді. Ал жыл ішінде шаруасын түзей алмай сәтсіздікке ұшыраған компаниялар, масқара болғандар индексіне ілікті, деп жазады зерттеу авторлары. Зерттеушілер өзінің тиімділігін арттыруға тырысқан 200 компанияға назар аударыпты. Артта қалу және алға ұмтылу индексті жасақтау мен Жапониядағы корпоративті тәртіп, деп аталатын құжат бұған дейінгі зерттеулерден біраз ерекшеленеді. Өйткені осы масқарашылық индексіне тап болған компаниялардың тығырықтан шығу жолын іздестіруіне емес, келеңсіздікке тап болғаннан кейінгі ұстанымына баса назар аударылды. Адамның орта жасы қай кез? Финдік Элия басылымының журналистері осы сауалға жауап іздеуге тырысыпты. Егер финдердің орташа өмір сүру ұзақтығы туралы мәліметтерді негізге алсақ, шамамен 40 жастан бастап, орта жастан асқандар деп танылады. Психология ғылымының танымал профессоры Лея Пулкиненнің сөзінше, орта жастың қашан келетінін дәл анықтау аса маңызды емес. Жастық пен кәріліктің арасын адам өмірінің белгілі бір кезеңінің алмасуы деп сипаттауға болады. Осы өтпелі кезеңде ескінің орнын жаңа басып, түрлі өзгерістер орналады. Сондықтан бел ортаға жеттік деп қамығудың қажеті жоқ. Керісінше, дәл осы орта жас адам өмірінің ең жарқын кезеңдерінің бірінен саналады. Тал бесіктен жер бесікке дейін деп аталған еңбегінде Пулкинин осы қағиданы қуаттап, өз дәлелдерін алға тосады. Ол 1959 жылы дүниеге келген 8 жастағы балалардың тобын олар 50-ге толғанша бақылауға алыпты. Биологиялық тұрғыдан алғанда әйелдердің орта жасы мүлдем жоқ деуге болады. Олардың өмірін балалық шақ, жас кезі, сәби сүйіп анатанған уақыты және менопаузадан кейінгі өмірі деп бөліп қарастыруға болады, дейді Турку қаласындағы университеттің эволюциялық биология ғылымының доценті Маркус Рантала. Project Syndicate басылымы климаттың өзгеруі мен адамдардың әл ауқатының артуы арасындағы өзара байланысты анықтауға тырысыпты. Ауа райы қолайсыз болған сайын өңірдің шығымдылығы да төмендей түседі. Әрі осы жерде мекендейтін адамдар ашушаң болып келеді, дейді автор. Мәселен, 2008 жылы табиғат тосын мінез танытып, астықты жеткізу ісі тоқтап қалды. Осының кесірінен азық-түлік бағасы қымбаттап, Марокко мен Индонезия секілді мемлекеттер қиын жағдайға тап болды. Тіпті әлеуметтік және саяси толқулар да күшейді. Адамдардың табиғаттың тосын мінезіне қауқарсыздығы мен тәуелділігі оларды қиын жағдайға тап қылып отыр. Ал мұның ақыры таза ауыз су үшін талас тартысқа әкеп соғады. Азық-түлік пен қуат көздерін және жерге мұқтаждық тұрақсыз ахуалдағы аймақтарда жиі байқалады, дейді климат пен қауіпсіздік мәселелерін зерттеу орталығының өкілдері. Әдетте ауыл шаруашылығының өнімділігі ел экономикасына тұтастай әсер ете алады. Осы жағдайдан шығу Олдың жолын іздеген автор климат туралы 2015 жылғы Париж келісімі секілді көп жақты келісімдерді қолдау керектігін ұсынады. Әрі мұнымен шектелмей, табиғат апатына ұшырағандарға қол ұшын созып, көмек көрсетуді үйлестірудің жаңа стратегиясы жасақталуы керек. Жапондық Мюджи бренді балалар мен бойдақтарға арналған үйлерді салатын болады. Жыл соңына дейін Мюджи Хат деп аталатын шағын үйлер пайдалануға берілмек. Тұрғын жайдың аумағы 9 шаршы метрден аспайды, деп жазады Зейін ресурсы. Жоба авторларының ойынша мұндай шағын кабиналарды кез келген жерге еш қиындықсыз орнатуға болады. Әрі Мюджи Хат тұрақты баспана ретінде және уақытша демалыс үйі ретінде де қолдануға ыңғайлы. Мюджи Хат үйшігінің бағасы 3 миллион йен, шамамен 8 миллион теңге.